Amerikada bir bay var eken. Жаңағы байдың сондай әскері бар. Енді алмаған, қамалы, елі, жұрты қалмаған. Бірақ бишара ауру екенде, жүрек ауру екенде, жүрек тынбай ауырады екен. Содан bir күні бір әулие кепті. О, Қазірет, сіздің ауруыңызға ем таптым. Қандай ем? Қойсайшы. Қанша адамды өлтіріп жібердім. Қой сен кет. Жоқ тақсыр, мен өлтірсең өлтір, мен саған ем таптым ауруыңа. Қандай? Bir 17 жасар әдемі сұлудан келген жігіттің сойып, сол жерден қанын ішетімісің, ауруыңа шипа болып жазылып кетер екенсің дейді. Бұл оңай ғой дейді. Дұрыс, патшаға оңай ғой, неше адам өлтірсе де. Барып тауып келіңдер дейді. Сөйтіп іздеп жүріп бір бишара ілінетті оған. Оған байдың балдары ілінбейді бұндай жерде. Bir şalmen kempir bir bişaranın çalgız balasını alıp gelip, südürep alıp gelip, bişara şalmen kempir arkasından çılap, çalbarınıp gelip. Mana senderдің baldarında men dedi soyup kanını içmekşimin dedi. Yüreğim avrat dedi. Razısınlar mı dedi. Şimdi paça aytıptır bişara ne dedi? Razımız dedi. Екі қап алтын беріңдер дейді. Екі қап алтын береді. Ол уақыттағы патшалар, мұсылман патшалары болғанда, ішетін жейтін нәрсенің адалын қарап ішіп жейтін болғанда, любой нәрсе болса, крокодил болса, құрбақ болса, жұта беретін болғанда, ол уақыттағылар. Қазын шақырады, мынаның дейді, бір бишараның өлтіріп қанын ішейін деп жатыр. Бұл шариатта халал ма, харам ба дейді. Қазы тұрып олады, тақсыр дейді, сіз үшін дейді, 1000 адамның жанын алса да халал дейді, іше беріңіз беймалан дейді. Патуа берілді. Қасап қайтады, мынаны сой дейді, қанын ішейін дейді. Сонда бала аспанға қарап жылап тұрады. Бала дейді, неге жылап, неге жымайып тұрсын десе, қанием дейді. Mına dünyada adamın kadri olmasa kıyın eken, şıbının kanat çalı kadrim çok eken. Ana şalmen kempirдің çalgızı edim, Kudaydan tilep algan çalgızı edim. Endi olar menden keyin perzent körmeydi bular. Bular perzenti bolmaydı bular. Bırak karаңыз екі қап алтынға men satış verdi dedi. Men zarımdı kimge aytayın dedi. Adam zarın kazık aytады, mınavma kazı deydi. Budan mınanın kanın içen adal mı aram mı demediniz? Bir emez 1000 adamın kanın içenizde adal de patva verdi. Bul Kudaydan korkup patva bergen çok bul dedi. Bul ana ustaolundan korkup patva verdi dedi. Men zarımdı kimge aytayın dedi. Sizge aytayın mı dedi. Menin canımdan göre özünüzün canınız artık bolup durgoy dedi. Men zarımdı bütün alemnin Rabbisi bakan Rabbime aytıp durumun dep. Çılagan ede patşanın yüreği yeridi de. Ey dedi. Bar ketiver dedi. Azatsın dedi. Bana hayran kaldı. Azatsın ketivergin dedi. Ana akeşime bergen екі қап алтын ол сендерге садақа деді, кете бер бар деді. Сөйтті де бұрылып кетіп бара жатыр еді. Жүрегінің ұрып тұруы тоқтамайтын, сондай жайына түсіп әдем болып қалды. Сөйтті де тоқта деді. Ана әулиені шақыр, әулиесімақ шақыр деді. Әулиесімақ бергел бер деді. Сен бір бейшараның баласын өлтірдің, мені күнәһкар қылмақшы болдың ба? Bunun kanın içmesem de ben жазылып кеттім ғой деген еді. Жаңағы вали айтты. Ey патша dedi. Мәрттігің жоқ еді өмір dedi. Bir sadaqaң жоқ еді dedi. Ana balаны өзіңнің жаның сондай ауырып тұрған болса да, ана жігітті азат етіп мәрттік қылдың. Ата-анасына 2 қап алтынды садақа қылдың. Садақа бәлені қайтарады деген. Allah